Алматы облысында 30 жастағы келіншекті аяусыз зорлаған үш азамат қамауға алынды. Полицейлер тағы бір күдіктіге іздеу жариялаған. Қазір ұсталғандарға қатысты қылмыстық кодекстің 4 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бір апта бұрын Есік қаласында болған бұл оқиғаны Жібек Мусиновтың анасы жасырмай жайып салған еді. Бейнежазба арқылы жұрттан көмек сұраған Гүлбадар Мусинова қызын қорлағандарын қатаң жазалауын талап етіп отыр. Мәселенің ақ қарасын Диас Нұрақын анықтап көрді. Қоғамды дүрліктіріп жіберген бұл оқиға осыдан бір апта бұрын болған екен. Яғни 14 тамыз күні туыстарының туған күнін атап өту үшін Есік қаласындағы мына мейрамханаға келген Жібек Мусинованы төрт жігіт ұрлап әкеткен. Яғни соқталдай азаматтар 30 жастағы елдің ағасын ұрып соғып, өзін көлікпен алып кетіпті. Содан күдіктілер қорғансыз келіншекті жабылып зорлап, білгендерін істеген. Ең сорақысы бұл оқиғаның бәрі аудандық ішкі істер бөлімінің түбінде болыпты. Яғни төрт жігіттен жәбір көрген қарындасын Болат Мусинов полиция бөлімшесінен таяқ тастам жердегі көлік ішінен тауып алған. Вышел с криком: где? С машины вышли три человека. Три парня вышло. Я говорю: где, где моя сестренка? Они говорят: сидит на заднем сиденье. Я подошел к машине. Задняя, открываю дверь, и сестренка моя сидит практически голая. Я начинаю на нее накидывать и говорю: Зика, что с тобой? Что случилось? Она говорит: меня изнасиловали. Я говорю: кто? Вот эти вот трое. Осы сәтте екі күдікті қашып кеткен, ал қалған екеуін Жібектің ағалары ұстап, полицейлердің қолына тапсырыпты. Бірақ тәртіп сақшылары оларды жібере салған. Сондықтан жәбірленушінің анасы жанайқайын айтып, ғаламтор арқылы видео үндеу жариялаған еді. Гүлбадар Мусинованың бейнежазбасы желіде қызу талқыланып, бұл іс облыстық ішкі істер департаментінің басшылығына дейін жеткен. Осыдан кейін тәртіп сақшылары дереу үш күдіктіні қамауға алып, тағы біреуіне іздеу жариялады. Ұсталғандарға қатысты қылмыстық кодекстің 4 бабы, яғни зорлау, адам ұрлау, бұзақылық және күш қолдану фактілері бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазір бұл іспен Алматы облыстық ішкі істер департаменті тергеу басқармасының тергеушілері айналысып жатыр. Төртінші күдіктінің аты жөні белгілі, ол да жақында қамауға алынады. Ал зорланған келіншек қазір ауруханада жатыр екен. Қызым қатты шошынып қалған дейді анасы. Когда анализы снимали? Жібекті бірден дәрігерге көрсетіп, медициналық тексерістен өткіздік. Жүйке жүйесі бұзылған екен. Сондықтан оны Алматыдағы емханалардың біріне жатқызып, емдетіп жатырмын. Ең қызығы, осы оқиғадан кейін бұл үйге шақыртусыз келетін қонақтардың қатары көбейген. Яғни күдікті жігіттердің ата-аналары күн сайын кешірім сұрап, істі жылы жабу үшін қомақты қаржы да ұсынған екен. Алайда Гүлбадар Мусинова қызын қорлағандарды кешірмеймін дейді. Сондықтан ашынған ана төрт жігіттің де қатаң жазаланғанын талап етіп отыр. Асквернили ее тело, когда она их просила. Сволочи. Диас Нұрақын, Ернат Бортыбаев, КТК, Алматы облысынан.